Бүгінгі енді алып отырған тақырымыз урбанизация, иә? Яғни ауылдық жерден қалаға көшу процесін урбанизация деп ғылыми түрде айтамыз. Жалпы біздің елде урбанизация процесі қашан белең ала бастады? Біз енді көшпелі халық ретінде білеміз ғой. Әрине, өте өзекті тақырыптардың бірі десек болады. Өйткені урбанизация бұл тек қана біздің елде орын алып жатқан үрдіс емес, бұл жаһандық тенденция, иә, жалпы урбанизацияның өзі белгілі бір прогресті, дамуды, ілгерілеуді білдіреді. Дегенмен де енді салдары әртүрлі, әлі алда айтамыз ғой салдары туралы. Енді біздің елге келетін болсақ, жалпы урбанизация қашан басталды деген, иә. Енді 1970 жылдағы санақтың нәтижесіне сәйкес халықтың 51% осы қалалық жерлерде шоғырланған екен, яғни Қазақстанда. Ал кейін тәуелсіздік алғашқы жылдары бұл, яғни динамика теріс бағыт береді. Себебі бұл жаңағы сол кезеңдегі қиыншылық жағдай, жалпы қаражаттың болмауы, тұрмыстың қиындауы тағы сол сияқты жағдайлар. Сонымен бірге, яғни халықтың сыртқа, яғни шығуы, эмиграция дейміз, иә, яғни орыс ұлт өкілдері, неміс ұлт өкілдері сияқты, әсіресе мынау солтүстік өңірде, оңтүстік орталық Қазақстанда деген сияқты. Сонымен қатар туу деңгейінің күрт төмендеуі бұл жаңағы теріс динамиканы береді. Кейін 21-ші ғасырдың басында дейміз, 2000-ші жылдары, яғни сонда бір жақсы күлденген кезеңде бұл қайтадан, яғни оң динамикаға оралады. Себебі дейміз, бұл жаңа ауылдан қалаға қарай жаңағы миграцияның күш алуы және халықтың, яғни туу көрсеткіштерінің арта бастауы. Иә. Бұл, яғни осындай әсер етеді. Енді жалпы урбанизация рейтингі де бар, иә, 200-дей аралық елдің арасында саналады. Бұл жерде Қазақстан 104-ші ма орында, егер шатаспасам. Енді бүгінгі таңда біздің, яғни урбанизация деңгейіміз бұл 59,5%, яғни 60 халықтың шамамен 1/3-і, яғни қалада тұрады дейміз, иә. Енді ұлттық даму министрлігінің мәліметтеріне сәйкес бұл 62%-дан жоғары болмақ 2025-ші, яғни жылдарға қарай. Экономикаға келетін болсақ, не үшін экономикаға теріс әсер етіп отыр, иә? Өйткені алғашқы, яғни 90-шы жылдардың басында дейді, иә, бертін келе сәл. Жалпы ұлттық ішкі өнімге анау ненің ауыл шаруашылығын қосар үлесі 1/3 болса, қазір ол 10%, яғни 10%-дан ғана түсіп кетті. 10%-дан төмен болып кетті. Жаңа айттым ғой, урбанизация, прогресс, даму дедік, ал оның теріс әсерлері де бар, иә. Теріс әсерінің бірі бұл жаңағы ауылға кері әсер етіп отыр. Өйткені халық ілгері, яғни ауылдан қалаға жылжып отыр. Сәйкесінше ауылда жұмыс орындарының болмауы бұған түрткі болып отыр. Миграцияны қадағалау деп президенттің өзі бір жолдауында, шатаспасам, 2019 жылғы жолдауында айтса керек. Яғни жаңағы мынандай хаосты түрде болып жатқан урбанизацияны реттеу керек. Бұлай болмайды. Яғни я қалалардың өскені жақсы, керемет. Дегенмен де егер қала мынандай ағымға дайын болмаса, үлкен ағымға, халықты қабылдауға, онда бұдан пайда қандай? Бұл керісінше прогресс емес, яғни регрессті білдіреді. Ол урбанизация емес, рурализацияға, яғни алып келсе керек. Сондықтан да бұл, яғни жоспарлы, өзім жоспарлы деген сөзді ұнатпаймын, бірақ дегенмен де, яғни қадағаланып, реттеліп отыру керек деген сияқты. Енді бұны кейбір сарапшылар тежеу десе деп түсінсе де қате болмайтын шығар.